Сәлем достар, сіздермен бірге Жасұлан KZ. Бүгін мен сіздерге Майнкрафт жазудың оңай жолын көрсететін боламын. Осы Майнкрафт қалаған версияны жазасыздар. Дәл осының тұрады, полная версия. Ағынса осылай, дәл осылай жазылады. Соны басасыздар. Скачать дегенді басасыздар. И потом мынаны басасыздар. Бірақ мен басып жазбаймын, өйткені мен жазып қойғам Майнкрафттың. Бұл жол достар, бұнымен оңай жазылады достар. Ал басқа программаларда достар, қазір сол программаларды көрсетемін. Видеоны тоқтата, видеоны және достар тоқтата тұрдым. Ал мен басқа программаларда оны жазуға біраз уақыт кетеді. Ал мынамен тез жазуға болады достар. Бұл ең оңай достар. Мынау кішкене қиынырақ болады достар мыналар. Мен тек Майнкрафтты тек мынамен ғана жазам. Сіздерге осыны ұсынғым келіп отыр. Майнкрафтты осымен жазуды ең оңай жолы достар. Мынамен көп, мына жерде бүкіл программаларда жазуға көп қиындау болады достар. Ал мына Майнкрафт, ал мынада бірінші тұрғанда бұмен оңай болады. Сіздермен болған мен Жасұлан KZ, қосса болыңыздар.